Қазір таңда да әйел баласына, қыз баласына көп құрмет көрсете алмай жатырмыз. Қашан біздің ата-бабамыз әйелді жарнама ретінде қолданған? Әйелді дүние табу мақсатында қолданған. Қай жерде көрсеңіз әйел баласы жарнама, әйелдің сүйкімді бейнесі, денесі оның жарнама мал табу үшін. Біздің бабамыз, бабаларымыз, мұсылмандар өз еңбегімен, маңдай терімен мал тапқан. Әйелдің орны ол ошақ қасында, отбасы ошақ қасы деген сол. Әйелдің орны үйде балашаған асырау. Иә, ислам келсе, әйел осының сыртында мал тауып жатса, дүние мүлік жұмыс жасап жатса, ол құба-құп, бірақ оның халалы бар, харам бар. Әйел баласының денесін саудаға салып жарнамалау деген ешқандай неде жоқ. Осының бәріне біз жауап береміз. Әйел баласын қорғауымыз керек. Әйел баласы үйдегі алтын жауһар тастай. Жауһар тасты алып жүрген адамды көрдіңіз бе? Жауһар тасты үйде сақтаймыз, сейфте сақтаймыз. Ал біз қазір әйел баласын осылай алып жүрміз. Сол үшін құрметті жамағат, ұрпағымыз келешек осы әйелдердің қолында. Болашақты тәрбиелейтін ел басқаратын азаматты, батырды, тұлғаны, ақынды, жазушыны, ғалымды тудыратын, тәрбиелейтін, өсіретін әйел балдары. Болашағымыз кемел болсын десек, қыз баламызға, әйелімізге, қарындасымызға еге болайық. Соларды алтынды қорғағандай қорғаштайық. Солар құрмет көрсетейік, алақанымызға салайық. Біз сонда келешекте қор болмаймыз. Иншалла өсеміз, жетілеміз.